Жамбыл облысындағы Талас ауданының дихандары кедендік одақтан келер көмекті жақсы сезіне бастады. 500 тонна дәмі тіл үйретін қарбызды Ресейдің кәсіпкерлері өздері сатып алып кетіпті. Тағы осыншама өнім енді бірер күнде көлікке тиелмек. Ал күздік қауын піскен бойда келісім шартқа сәйкес ресейлік тұтынушыларға жол тартады. Сұраныс артқан соң дихандар келесі жылы егіс көлемін арттырмақ. Талас өзенінің аяқталар жағындағы шөлейт саналатын өңірдің қауын қарбызы тек Жамбыл облысы емес, айналаға дәмімен танымал. Астана мен Алматыда тапсырыспен алдыратын арнайы сауда орталықтары бар. Әрине, тәтті дәм үшін. Биыл солардың қатарына Ресейдің кәсіпкерлері қосылды. Биыл мынау Ресей өңірінен келген жаңа жігіттер келіп, қарбызымызды көріп, ұнатып алып кетті. Енді келесі жылда бір 500 тонна жібердік. Осы жерде 200. Енді келесі жылда сол жігіттер тағы келіп ақсып отыр. Соны енді осы қарбыздың көлемін ұлғайтсақ па деп отырмыз. Жергілікті биліктің көмегімен канал тартып су алып отырған Қойшыбай ата шаруа қожалығы нарық заманның ыңғайын дұрыс түсіне біліпті. Соның арқасында табыс артқан. Біз жылдан жылға тәжірибе жинап осы күздік қауынға көштік. Оның себептері, біріншіден біздің қауындарымызды біз тасымалдамаймыз. Біздің келісім шарт жасаған фирмалар өздері алып кетеді осы жерден. Бұл Россияға кетеді. Мынау жанымыздағы көршіміз Қырғызстанға кетеді. Күздік қауын жаппай пісетін қауын қарбыз қазан болған кезде піседі. Базарға сол кезде шығады. Бағасы да біршама қымбат болады. Талас ауданының диқандары өнімдеріне сұраныстың артқанын шаруашылықты ұтымды жүргізе білгендіктен деп түсіндіреді. Қазір мынау кедендік одақ пенен Евразиялық экономикалық одақтың диқандар үшін пайдасы өте зор деп есептейміз. Қазіргі таңда диқандар осы одақтың арқасында Ресей мемлекетіне өздерінің өнімдерін көптеп шығаруда. Ал ауданның мал баққан шаруалары болса асыл тұқымды қойдың санын көбейтіп жатыр. Шалқар шаруа қожалығы Қазақтың қылшық жүнді құйрықты қойын көбейтіп пайда таба бастапты. Мемлекеттен субсидия қарастырылады, соны алып отырмыз. Былтырғы жылы атап айтқанда 4 миллиондай теңге ақша алынды. 1200 аналық саулықтың әр басына 1500-ден ақша берілді селекцияны жаңаға. Малды селекциялық қашыру несіне бөлінген ақша. Мемлекеттік бағдарламалар арқылы шаруалар қолдағы бар малдың қатарын еселеп көбейтпекші. Әбдез Рахманұлы, Тимур Сейілхан, Жамбыл облысы.